Әлем елдері жаңа 2017 жылды сән салтанатымен қарсалды. Барлық шаралар әдеттегідей мерекелік иллюминация мен отшашуға толы болды. Сондай ақ қауіпсіздік қамы да пысықталған тақырыпты тілшіміз Жұлдыз Атагелдиева тарқатады. Австралия жаңа жылды бар сән салтанатымен қарсалды. Сидней айлағындағы дәстүрлі пиротехникалық шоуды тамашалау үшін 1,5 миллионға жуық адам жиылған. Бұл жолы 2016 жылы дүниеден озған атақты әнші Принсті еске алу құрметіне орай қызыл күрең түсті отшашу атылды. Францияда Елисей алаңында жарық эффектілері мол музыкалық және пиротехникалық шоу көпшілікті таңдай қақтырды. 2015 жылы Париждегі шабуылдардан кейін билік мұндай сауық түрінен уақытша бас тартқан еді. Бұл жолы мерекелік шаралар негізінен қоршаған ортаны қорғау және спорт тақырыптарына арналды. Осы ретте шоу кезінде былтыр Францияда футболдан өткен Еуропа чемпионатына қатысты бейнедеректер көрсетілген. Барлығы тамаша болды. Бұдан әдемі отшашу көрген емеспін. 2017 жыл былтырғыдан жақсы жыл болсын, баршаңызға бақыт әкелсін, жаңа жыл құтты болсын. Ал Мысырдағы басты жаңа жылдық шаралар Гиза пирамидалары төңірегінде ұйымдастырылған. Мұнда көне жәдігерлер жанында түрлі түсті отшашу атылды. Ал ең ірі мерекелік шара әрине жылдағыдай Нью-Йорктың Таймс-сквер алаңында өтті. Оны тамашалау үшін миллионға жуық адам жиылған. Көпшілік алдында америкалық Мэрайя Кери мен Латын Америкасының әншісі Глория Стефан өз өнерлерін көрсетті. Мерекелік шаралар кезінде қалада тәртіпті 7000-ға жуық полиция қамтамасыз етті. Қауіпсіздікті сондай-ақ жақын маңдағы ғимарат шатырларынан мергендер қадағалап отырса, көктен тікұшақтар бақылаған. Жұлдыз Атагелдиева, Мақсұт Меделханов, хабар 24.